Сәлеметсіздер ме, балалар? Біз циклдық қосылыстар атты бөлімді оқуды жалғастырамыз. Сабағымыздың тақырыбы гетероциклдық қосылыстар. Осы тақырып арқылы сен гетероцикл, пирол, пиримидин, пурин туралы білесің. Гетероциклдердің құрылымдық формуларын жазуды үйренесің. Алдымен өткен сабақты еске түсіру үшін келесі тапсырманы орындаңыз. Органикалық қосылыстар мен олардың анықтамалары арасындағы сәйкестікті табыңыз. Циклдық қосылыстар бұл атомдардың тұйық тізбегі бар қосылыстар. Ароматтық қосылыстар молекулалық ортақ пи жүйені құрайтын п электрондардың ерекше тұйықталған жүйесі бар көміртегінің жазық циклдары. Ациклдық қосылыстар ашық көміртек тізбегі бар түзу немесе тармақталған қосылыстар. Гетероциклдық қосылыстар құрамында көміртек атомдарынан басқа элементтердің атомдары азот, оттегі, күкірті бар циклдық қосылыстар. Карбоциклдық қосылыстар құрамында тек көміртек атомдарынан тұратын циклі бар қосылыстар. Гетероциклдық қосылыстар туралы тоқталып өтейік. Гетероциклдық қосылыстар құрамында көміртек атомдарынан басқа да элементтердің атомдары азот, оттегі, күкірт және тағы басқалары бар циклдық қосылыстар. Грек сөзі гетеро әртүрлі деген мағынаны білдіреді. Гетеро атомдардағы азот, оттегі, күкірт, кремний, фосфор, селен, бор және де басқа атомдар кіреді. Төмендегі гетероциклдық қосылыстардың молекулаларының құрылымдық формулалары мен модельдері ұсынылған. Пирол гетероатомы азот, теофен гетероатомы күкірт, фуран гетероатомы оттегі, пипиридин гетероатомы азот, алтын мүшелі сақина. Гетероциклдық қосылыстар табиғатта жануарлар мен өсімдіктер әлемінде кеңінен таралған. Көп деген биологиялық маңызды заттар құрамында гетероциклді фрагменттер бар. Гетероциклдық қосылыстардың жүктелуін қарастырайық. Гетероциклдық қосылыстар келесі құрылымдық белгілері бойынша жүктеледі. Цикл мөлшері циклдегі атомдар саны, циклдегі гетероатомдардың саны бойынша, қанығу дәрежесі бойынша. Гетероциклдық қосылыстар циклдегі атомдардың санына байланысты 3, 4, 5, 6, 7 мүшелі болып бөлінеді. Гетероатом сипаты бойынша азот, оттегі немесе күкірт атомдары кіретін ең көп таралған гетероциклдер. Циклдегі гетероатомдардың саны бойынша ең көп кездесетіні гетероциклдер 1 гетероатомды, 2 гетероатомды циклдер. Қанығу дәрежесі бойынша гетероциклдар қаныққан және қанықпаған болуы мүмкін. Конденсацияланған бициклді гетероциклдер бұлар пурин және оның туындылары болуы мүмкін. Бензол сақинасымен немесе басқа гетероциклмен конденсацияланған гетероциклдердің де маңызы зор. Гетероциклдық қосылыстардың номенклатурасы күрделі. Номенклатураның бірнеше түрлері қолданылады. ЮПАК номенклатурасына тоқталайық. Циклдың көлемін және оның қанығу дәрежесін түбірмен көрсетеді. 3 мүшелі ерен құрамында азот жоқ айналымдар үшін ерен, 4 мүшелі ет, 5 мүшелі ол, 6 мүшелі ин, 7 мүшелі ипин, 8 мүшелі опин жұрнақтарымен аяқталады. Гетероатом түрі префикс бойынша белгіленеді. Оттек – окс, күкірт – ти, азот – аз. Бірде гетероатомдар санын көбейту префиксімен белгілейді. Ди – 2, три – 3, тетра – 4 және тағы басқалар. Келесі гетероциклдардың құрылымы мен атауларына назар аударыңыз. Бір гетероатомы бар, үш мүшелі гетероциклді қосылыстар – азерин, азеридин, оксирен, оксиран, тирен, тиран. Байланыстың қанығуына байланысты атаулар да өзгереді. Мысалы, қанықпаған гетероцикл оксирен, қаныққан гетероцикл оксиран. Бір гетероатомы бар, төрт мүшелі гетероциклдерді қарастырайық. Қанықпаған азотты гетероциклдердің атаулары ет префиксімен аяқталады, ал қаныққан гетероцикл един. Құрамында азот жоқ гетероциклдердің атаулары байланыстың қанығуына байланысты. Мысалы, тетин құрамында күкірті бар қанықпаған гетероцикл, тетан құрамында күкірті бар қаныққан гетероцикл. Келесі 5 мүшелі және
Biriktirilgen гетероциклдарды кошулуштардын атаулары берилген. 5 мүшөлү гетероциклдар: пиролидин, пирол, азотту. Оттекти гетероциклдар: тетрагидрофуран, фуран. Күкүрттү гетероциклдар: тиафан, тиафен. Индол, бензол, фуран, бензотиафен бициклды гетероциклдар. Биз кийбир маңызды гетероциклдарды экжей-тегжейлі қарастырайық. Пирол құрамында азоты бар 5 мүшелі гетероцикл. Химиялық формуласы C4H5N немесе C4H4NH. Тұз қышқылына малынған қарағай шайыры жалында қызыл түсіперетін болғандықтан пирол атауы қызылмай деген мағынаны білдіреді. Пирол тас көмір шайырынан алынады. Пиролдың туындылары биологиялық маңызды табиғи қосылыстар. Пирол құрылымдары гемоглобинде, хлорофилде, B12 витаминде және басқа да табиғи қосылыстарда кездеседі. Бұл күрделі заттардың молекулаларында металмен комплекс түрінде тетрапирол фрагменттері, парафиндер кіреді. Металы темір болса, бұл гемоглобин, хлорофилде магний, B12 витаминде кобальт орналасқан. Пиридин C5H5N бір азот атомы бар қарапайым 6 мүшелі ароматты гетероцикл. Оны бензолдың аналогы ретінде қарастыруға болады. Онда бір CH тобы азот атомымен алмастырылады. Көптеген пиридин туындылары адамның өмірі мен табиғатта маңызды рөл атқарады. Олар витаминдер, биологиялық белсенді заттар, препараттар, бояғыштар және де тағы басқалар. Пиридин гомологы 3 метил пиридин тотығу кезінде никотин қышқылын түзеді. Никотин қышқылы және оның амиді никотинамид пелаграны тер ауруын емдеу үшін қолданатын PP витаминінің екі формасы болып табылады. Пурин және пирамидин негіздері. Пурин бұл пирамидин циклынан және имидазол циклынан тұратын конденсацияланған гетероцикл. Пурин туындылары аденин, гуанин, пурин негіздері деп аталады. Пурин негіздері ДНК мен РНК-ның нуклеин қышқылдарының құрамына кіреді. Пирамидин құрамына азот бар 6 мүшелік гетероцикл. Пирамидин туындылары урацил, тимин және цитозин пиримидин негіздері деп аталады. Пиримидин негіздері де нуклеин қышқылдарының құрамына кіреді. Сол сияқты дәрілердің құрамының 60%-ын күрделі гетероцикл қосылыстары құрайды. Мысалы, арбидол, арпеталит, арпефлю атауларымен сатылатын уминовир вирусқа қарсы препараттар. Анальгин пиразолонның туындысы, оның анальгетикалық және дене қызуын түсіруге және қабынуға қарсы әсері бар. Пенициллиндер микробқа қарсы антибиотиктер. Осымен теориялық бөлімді аяқтадық, тапсырмалар орындауға кірісейік. Білімді бекіту үшін келесі тапсырмаларды орындаңыз. Бірінші. Төмендегі азот негіздерінің қайсысы пуриннің туындысы болып табылады? Аденин, гуанин, урацил, тимин, цитозин. Жауабы аденин және гуанин. Келесі тапсырма. Тиафендегі гетероатом. Азот, оттек, күкірт, фосфор, көміртек. Жауабы күкірт. Хлорофир құрамында болады. Пиримидин, пирол, тиафен, пурин, пиридин. Жауабы пирол. Келесі тапсырманы орындауға көшейік. Күкірт гетероатомы болатын гетероциклдық қосылыстың құрылымдық формуларын құрастырыңыз және оларға атау беріңіз. Үш. Негізді гетероцикл 4 мүшелі гетероцикл, 5 мүшелі гетероцикл. Дескрипторлар негізінде мақсатқа жеткеніңізді анықтаңыз.
Оқылған материалдарды бекіту үшін үй тапсырмасын орындаңыз. Оқулықтағы 3-ші параграфты оқып, келесі есепті орындаңыз. Пиридиннің молекулалық массасын есептеңіз, пиримидиннің молекулалық массасын есептеңіз. Осы қосылыстардың қайсында оттегінің массалық үлесі көп екенін анықтаңыз. Тақырып бойынша түсініктерді кеңейту үшін қосымша ресурстарға жүгінуге болады. Экранда көрсетілген ресурс гетероциклдік қосылыстар туралы мәлімет алуға мүмкіндік береді. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.